Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Гемот программасы. Біз бүгін модтармен выживание ойнайтын боламыз. Бірінші сериясы. И неғып скинім жоқ десеңіздер, себебі бұл Inner Core деген бір приложениенің несі, модтары. И біз бүгін сол приложение модтарымен ойнайтын боламыз. И бір версиясында компьютерный инвентарь жоқ, бірақ инвентарь трое жоқ, да, сохранить инвентарь. И біз көп созбай видеоға кеттік. Ал осындай жерден шығыппыз, әрине енді оған не істемейміз, мән бермейміз. Біз ағаш қаза береміз. И бұл да керемет мод. Эй, тұра тұршы, менде мына мод. И потом бір балта жасаймын. Балта жасау, верстак жасаймыз. Так, палка. Палка, палка. Бұда көп модтар көп болғандықтан қатады біраз. Міне осында модтар көріп отырсыздар, міне осындай. Осы бәрін көріп. Осы қыштар, түрлі заттар қосады. И біз балта жасаған сияқты қой. Міне осындай да мод бар. И бізде екі балта, ё-моё. Ағаштар бекер кетті. И негізі менде Вейн Майнер мод бар еді. Бірақ ол істемей тұр. Да, мен көрген өзім істемей тұр. И мына мод та істемей тұр. Ағаштың астын қалсаң бәрі түседі. И ай, сәл қатып отыр. Анда жасап алайық. Бізге бірінші бұл а бізге палка керек. Осы бізге алды керек болады. В общем, потом біз бір кирка жасаймыз. Ай, палка алып жетті. И потом біз үйрене алмай жатырмыз. Телефон режимі көп болды ойнамағалы. Телефон режимінде қатты. Майнкрафт режимінде, телефон режимінде. Ох ты. Зомбилар атып шығып қалсын енді осы жерде. Нако Геймерде де менің бір модым бар. Нако Геймерде. Мен сол Нако Геймерден алдым, модты қалай тартады деген неде. Содан алдым. Содан да. Осыдан сериялар көп шығатын шығар. Қалсаңыздар. Қалсаңыздар неше шығады? Онда. Бірінші кирка. Лап. Лишний жасадым. Их покажи с этим. Кирка, лопата, ну, потом палта и міне, достар. 3-4-тік. Мына жақта бесконечныйлар да бар даже. Бесконечный. Эх. Демағанлар. Алдағы уақытта біз осыларды табатын боламыз. Алдағы уақытта біз осыларды табатын боламыз, әрине. И мынамен шауып көрейікші болтаны, аға несін. Жоқ, істемейді бірақ. Мына балтаның үстін өткен жағасамыз. 8 шықты. О, и мынандай не бар. Аралардың ұясы оған балға керек. Мынаны білмеймін, осыны бурмен ала ма? Осыны түсінбедім, осыны алмайды ештеңе. Түспейді. Лаки куб дейді. Деген. И біз бүгін шахтаға барып железо тауып аламыз ау. Одан біз оға дейін мына бір ой жайып тастайық. Ал біз мен железо тапқанша кездесеміз. Ей, достар, жалғастырамыз. Мен онша көп жүрген жоқпын. И мен мына жерден шахта тауып алдым әрине. Бірақ бұл жерде тек қана уголь екен. Жаңа тағы бір не үңгір көрген болсын, ішіне оған не ме екен, шахта ма екен, шахта емес пе екен? Үңгір екен жаңағы. Үңгір сияқты бір нәрсе көрген ба? И бұ да опыттың, Маку Геймердің яғни моды бар. Опыт руда. Бірақ оның опыттың өзі түспейді. Просто опыт түседі, болды. Үш домалақ бар ғой, сондай опыт түседі, үшеу. Мынау и біз шахта деп жүргеніміз шахта емес екен. А потом тағы бір шахта тапқан екен десеміз. И мен қанша жыл жүрдім, бірақ таба алмадым бір шахта. И ух, скелеттер жоқ мына жақта даже. Қаншама жыл жүрдім мен мына жақта бір. Осы жететін шығар деп ойлаймын, бірақ біраз сақ бірден. Модтар таппайды бір жақсы. Үй, осы жерден аяқтаймыз ау. Үй, бәрі саламатсыздар, достар, сендермен бірге Геймод программасы, и біз бүгін мотормен выживание ойнадық. И сау болыңыздар.